Тікелей эфирде хабарымызды жалғастырамыз. Сіздермен бірге Мақпал Асубайқызы. Елімізде Өзбекстан капиталының қатысуымен 360-тан аса мекеме жұмыс істеп жатыр. Соңғы бір жыл ішінде олар мемлекеттік бюджетке 500 миллиард теңге салық төлеген. Бұл туралы бүгін қаржы және бюджет комитетінің кеңейтілген отырысында қаржы министрінің орынбасары Қанат Байеділов хабарлады. Оның айтуынша, Қазақстан мен Өзбекстан арасындағы тауар айналымы өткен жылы 2 миллиард ақш долларына жеткен. Осы кесімге өзгерістен кейін тұрақты мекеме құру тәртібі өзгеретін болады. Сондай-ақ, екі елдің салық қызметі арасындағы ақпарат алмасу жандарынан түсетін болады. Бұрын біз осы уақытқа дейін осы екі елдің ортасында біз тек қана екі салықтың түрі бойынша ғана ақпарат алатынбыз. Енді осы кесімге өзгерістен кейін біз салықтың барлық түрі бойынша тиісті ақпарат алып, біз өзіміздің салықты әкімшілігімізді жасата аламыз. Көрші мемлекеттер арасындағы инвестициялық байланыста қарқын алған. Мәселен, соңғы 10 жыл ішінде Өзбекстан 31 миллион доллар инвестиция бөлсе, қазақстандық тарап 114 миллион қаражат құйған. Айта кетейік, отырыс барысында екі елдің кәсіпкерлеріне қосарланған салық салуды және салықтан жалтаруды болдырмау туралы келісімге өзгерістер мен толықтырулар енгізу жөніндегі хаттама бекітіліп, сенат қарауына жолданды. Павлодар облысы бойынша мемлекеттік кірістер департаментінің басшысы қызметін атқарған Ернұр Байғұрманов пара алды деген күдікпен тұтқындалғанын хабарлаған едік. Енді мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің өкілдері жемқорлық дерегімен ұсталған шенеуніктен жапа шеккендерді іздестіріп жатыр. Егер де аталған тұлғаға қатысты қандай да бір заңсыз әрекеттің куәсі болсаңыз, агенттіктің сенім телефонына хабарласып, шағымдан аласыз. Астана болашақта жаңа жібек жолы аясында жүзеге асатын бағдарламалардың орталығы болуы мүмкін. Бұл туралы бүгін жібек жолы елдері жастарының ынтымақтастығына арналған халықаралық конференцияда айтылды. Жиын ұлы жібек жолы экономикалық белдеуі бастамасының 5 жылдығына орай ұйымдастырылып отыр. 3 күнге жалғасатын шараға қазақстандық және қытайлық компаниялардың өкілдері, жастар ұйымдарының жетекшілері және студенттер қатысады. Сондай-ақ басқосу аясында кинофестиваль және жібек жолының дамуына арналған дөңгелек үстел өтеді деп жоспарланып отыр. Біз жаңа жібек жолы жобасына жастарды көбірек тартсақ дейміз. Екі жақты ынтымақтастықтың берік болуы үшін барлық жағдайды жасауға тырысып жатырмыз. Өзара байланыс орнатудың ең тиімді жолы мәдениет деп есептейміз. Осы саладағы байланыс арқылы мемлекеттеріміз бір-біріне жақындай түседі. Ал бүгінгі конференция ойға алған жобаларды талқылауға жақсы мүмкіндік береді. Ауғанстанның бейбітшілік заманында дамуында Қазақстанның рөлі зор. Елордадағы аймақтық конференцияға келген Біріккен ұлттар ұйымының өкілдері осындай пікірде. Басқосу Ауғанстандағы әйелдердің құқықтары мен мүмкіндіктерін кеңейту мақсатында өткізіліп отыр. Айта кетейік, Қазақстанның Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесінде төрағалық ету барысында 8 жыл ішінде алғаш рет кеңес мүшелерінің Ауғанстанға іссапары ұйымдастырылды. Бұдан басқа Қазақстан ауған еліне әрдайым гуманитарлық қолдау көрсетеді. Мектеп, аурухана және көпір құрылысында біршама көмек берілген. Ал 2010 жылдан бастап ауған азаматтарының білім алуына 1000 грант бөлінді. Қазақстан тарапы нәзік жандылардың тұрақтылық және бейбітшілік сақтау жолындағы рөлін жете түсінеді. Сіздердің елдеріңіз ауғандық әйелдердің білім алуына барынша қолдау білдіріп жатыр. Бұл бағытта 50 миллион ақш доллары көлемінде қаражат бөлінген. Азаматшалардың Қазақстанға келіп, оқу оқып, әрі қарай өз мемлекетінде қызмет етуіне мүмкіндік бар. Енді жаһан жаңалықтарынан Жапон жағалауын жайпап жатқан Джеби дауылы Сахалинге жетті. Қатты нөсер мен желдің салдарынан аралдың бірнеше аймағы зардап шекті. Электр жарығының желілері үзіліп, оңтүстік Сахалин әуе жайында рейстер бөгелді. Ал Макаров қаласы селдің салдарынан сусыз қалды. Тұрғындарды ауыз сумен қамтамасыз ету үшін қала әкімшілігі көрші аудандардан көмек сұрады. Ширек ғасырдағы ең жойқын саналатын Джеби дауылы 11 жапон азаматының өмірін
қағиды. 400-ге жуық тұрғын түрлі жарақат алған. Бұған дейін Жапонияда 6 адамның қаза болып, 160 адамның зардап шеккен туралы хабарлаған едік. Табиғаттың тосы мінезінен Осака префектурасы қатты зардап шекті. Дүлей дауылдың салдарынан Кансай әуежайын су алған. Елдің батысындағы әуежай жасанды аралда орналасқандықтан 3000-ға жуық жолаушы әуежайда уақытша қамалып қалды. Сондай-ақ Жапония мен екі арасын жалғайтын жалғыз көпір дауылға шыдас бермеді. Мыңдаған үй жарықсыз қалып, төтенше жағдайға байланысты тұрғындар қауіпсіз аймақтарға көшіріліп жатыр. Үндістан үкіметі Калькутта қаласында опырылған көпірден бір адам қаза тауып, 23 тұрғын жарақат алды деп хабарлайды. Ал жергілікті ақпарат құралдары 5 адам қаза тапты деп жатыр. Естеріңізге салсақ, темір жол үстімен өтетін бетон көпір көлік қозғалысы көп жүретін уақытта қирап түсті. Оқиға орын алған сәтте көпір үстінде бірнеше жеңіл автокөлік пен жолаушылар автобусы болған. Апат орында құтқарушылар мен дәрігерлер жұмыс істеп жатыр. Үйінділер астында әлі ондаған адамдардың болуы әбден мүмкін. Апатқа не себеп болған әзірге белгісіз. Халықаралық валюта қоры мен Аргентина, Латын Америка елдеріне мерзімінен бұрын қаржылай көмек көрсетіледі деп келісімге келді. Бұл туралы фонд басқарушысы Кристин Лагард хабарлады. Айта кетейік, қазір Аргентина экономикасы қиын кезеңді бастан кешіруде. Песоның долларға шаққанда 45%-ға құнсыздануынан елдің орталық банкі төлемдерді 60% рекордтық деңгейге көтерді. Инфляция да жоғары деңгейге жетіп отыр. Осының бәрі мемлекет қарызын өтеуге орасан зор қиыншылық тудырды. Биылдың өзінде бұл ел шамамен 25 миллиард доллар сома берешек. Біз дағдарыстан шығып, ел экономикасын тұрақтандырамыз. Осы мәселе бойынша қазір жұмыс жүріп жатыр. Ел бюджетін бағамдап, халықаралық валюта қорымен жаңа келісімге келдік. Одан басқа шара қалмады. Грекияда теңізшілер ереуілі басылар емес. Туристік маусым кезінде жүріп жатқан наразылық акциясы бірнеше күнге созылды. Билікке қарсы шыққандар жалақыны 5%-ға көтеруді талап етті. Ашынған жұмысшылар соңғы 8 жылда төлемдер қайта есептелмегенін айтады. Кеме қожайындары жалақыны 2% мөлшерінде кезең-кезеңмен көтеруді ұсынғанымен наразы жұрт бұған да келіспеді. Шерудің салдарынан демалуға шыққан саяхатшылар діттеген жеріне жете алмай әлек. Грекия билігі болжаммен биыл елге 32 миллион турист келуі керек. Кемелер Хания портына бармайтын ашуым келеді. Бүгін мен отбасыммен бірге Критте болуым керек еді. Бірақ мына ереуіл кедергі жасап тұр. Енді не істерімді білмей отырмын. Қолда бар ақпарат пен дәлелдерге сондай-ақ қойылған сұрақтарымыздың жауаптарына сүйенсек, жағдайды түзету үшін еш әрекет жасалынып жатқан жоқ. Қойған талаптарымызға құлақ аспағандықтан жалпы грекиялық теңізшілер федерациясынан ереуілді тағы 24 сағатқа ұзартуын сұраймыз. Түркия мемлекеті Сириямен шекараласатын өңірге ауыр техникасын тартып жатыр. Шам елінің Идлиб аймағы содырлар шоғырланған соңғы бекіністердің бір саналады. Таяуарада үкімет әскері бұл аймаққа аяқ басатыны белгілі. Осылайша Дамаск содырлардан біржолата құтылмақ ниетте. Өз кезегінде Анкара шекараның болтысын босқындардан қорғау үшін қажетті шараларын қолданып жатыр. Сондықтан шекараға тағы да қосымша танкілер қойылмақ. Бұдан бөлек Түркия билігі босқындарға арналған атмей лагерін аумағын кеңейтіп, шекара бойындағы бақылау бекеттерін күшейтті. Біріккен ұлттар ұйымы мәліметіне сәйкес босқындардың саны 700 мыңнан асуы мүмкін. Еске салсақ, Түркия, Ресей мен Иран елдерінің басшылары 7 қыркүйек күні Тегеранда кездеседі. Басқосуда Сириядағы жағдайды қалыпқа келтіруге қатысты бірлескен іс-әрекеттер талқыланады деп күтілуде. Кешегі үкіметтегі жиында премьер-министр Бақытжан Сағынтаев азаматтарға көрсетілетін медициналық қызмет сапасы жөнінде сын айтқаннан кейін денсаулық сақтау министрі Елжан Біртанов өткен түнде Астанадағы нөмірі 2 балалар ауруханасына барып жұмысын тексерді. Тосын рейд министрліктің Фейсбуктегі парақшасында тікелей эфирде таратылды. Министр дәрігерлермен сөйлесіп, жұмысы ұйымдастыру мәселелеріне қатысты сыни пікір айтты. Дәрігер медбикелермен тікелей сөйлесіп, жедел жағдайларда әрекет ету, алғашқы көмек көрсету мәселелері жөнінде пікірлесті. Медициналық жабдықтардың жұмысқа жарамдылығы мен персоналдың қызметіне шолу жасады.
Терапевт, педиатр, хирург сияқты білікті дәргерлер және соңғы үлгідегі диагностикалық жабдықтармен қамтылған медициналық пойыздар Шалғай елмекендерді аралай бастады. Биыл денсаулық және саламатты Қазақстан пойыздары барлығы 140 бекетте аялдайды. Мамандардың айтуынша, вагондарда толық медициналық тексерістен басқа амбулаториялық операция жасау мүмкіндігі де бар. Үш ай ішінде алыс аймақтағы ағайын дәрігерлермен кеңесіп, тиісті ем шараларын ала алады. Еске салсақ, еліміздегі медициналық пойыздар жобасы 2010 жылдан бері жүзеге асып келеді. Осы уақыт аралығында 1326 бекеттен 380 мыңға жуық адамға көмек көрсетілген. Бүйрегі ауырып дәрігерге қаралған азаматқа жүктілік диагнозы қойылған. Өскеменде осындай таң қаларлық жағдай болды. Оқиға қаладағы жекеменшік ауруханалардың бірінде тіркелген. Бұдан бұрын науқасы белі ауырып, бүйірі шаншып жүрген айтып, арнайы маман алдына барған екен. Алайда дәрігер жазып берген диагнозы оққанда не күлерін, не жыларын білмепті. Онда оның іші жүктілік мерзіміне сай екендігі жазылыпты. Медициналық мекеме өкілдерінің мәлімдеуінше, олқылыққа компьютерлік бағдарламалардағы ақау себеп болуы мүмкін. Адами факторда жоққа шығарылмады. Қазір нефролог берген тұжырымдамадан не себепті қате жіберілгені тексеріліп жатыр. С пациентом это оговорено, он дал согласие, подойдет. Науқас біз қолданатын шараға келісіп тұр. Яғни біз дәрігерлер жиналып, нефролог берген анықтаманы жан-жақты зерттейміз. Осыдан соң, ол егер тек механикалық себептен жіберілген қате болса, жедел кеңесте талқылаймыз. Ал салғырттық үшін әрине ескерту жасалады. Түркістанда тапа тал түсте белгісіз біреулер жас қызды зорламақ болды. Оқиға Қожа Ахмет Ясауи кесенесі жанында орын алған. Жергілікті ішкі істер департаментінің мәліметінше қаскөй алдымен кесене маңында азаматшаның телефонын тартып алған. Бағалы затын қайтарып алмақ болып, артынан қуа жөнелгенде көзден таса жерге сүйреп апарып, аяусыз ұрып соққан. Бойжеткенді кездестірген куәгерлер жедел жәрдем шақыртып көмек көрсеткен. Қазір жәбірленуші қалалық аурухананың жарақат бөлімінде жатыр. Дәрігерлер оның басы мен жарақатын алғанын айтты. Түркістан қаласында орналасқан жоғары оқу орындарының бірінің студенті арызданған. Қыз өзінің арызында белгісіз тұлға оны тонап зорламақшы болғанын көрсеткен. Бұл жәйт бойынша Түркістан қалалық ішкі істер басқармасында зорлауға оқталу бап бойынша сотқа дейін тергеу амалдары басталды. Қазіргі таңда криминалдық полиция басқармасымен күдікті азаматтың тұлғасы анықталды, ұстау шаралары жүргізіліп жатыр. Өзгеде ақпараттар жөнінде 75-ші Венеция кинофестивалінде Қазақстан кинематографиясының презентациясы өтті. Италияның Лиду аралында ұйымдастырылған шарада отандық жаңа туындылардың таныстырылымы болды. Толығырақ тілшіміз тарқатсын. Презентация шымылдығын Еуразия кинофестивалінің президенті әрі Қазақ ұлттық университетінің ректоры Айма Мұсыхаджаева ашты. Қазақстанда аш, аудиовизуалды дамытуға арналған жаңа мүмкіндіктер атты бұл шарада Эмир Байғазиннің «Өзен», Қуат Ахметовтың «Әруақ», Джеффри Веспаның «Әмре» кинотуындылары және «Талан», «Алмас қылыш», «Анаға апарар жол» фильмдерінің трейлерін шетелдік көрермендер тамашалады. Сондай-ақ фестивальде еліміздің мәдениет және спорт министрлігі құрылтайшысы болып табылатын Еуразия кинофестивалі таныстырылды. Сегодня мы также говорим и гордимся тем, что... Біздің фестиваль отандық киноны танытуға басымдық берет. Бүгін Қазақстан алғаш рет отандық кинематографты Венеция кинофестивалі аясында таныстырып отыр. Бұл шара біздің киномыз бен мәдениетіміздің дамуына әсер ететіндіктен қазақ кинематографистері мен мәдениет қайраткерлері үшін өте маңызды оқиға болып отыр. Бұл шараның киномызды, мәдениетімізді әлемге танытуда ықпалы зор. Мәдени шараға италиялық Аника компаниясының халықаралық департаментінің басшысы Роберто Стабиле, Рай телекомпаниясының өкілі Карло Жантиле мен Италия мәдениет министрлігінің өкілдері мен отандық киногерлер Самал Исламова, Болат Қалымбетов, Тоқтар Қарсақпаев, Талғат Теменов, Санжар Мәдиев қатысты. Әрине, біздің бүгін презентацияға адамдар келіп, қызығушылық танытты.
Енді әрине бүгін мен қуаныштымын осында біздің отандасымыздың киносын ұсынып жатыр. Жақсы оған ол кісіге тілейтінім жақсы жүлдеге ие болсын әрине. Енді қуаныштымын әрине, бұндай шаралар өте берсін, Қазақстанның киносы жоғарылай берсін, деңгейі көтеріле берсін, гүлдене берсін. Әсіресе мен әріптестер, итальяндықтар, басқа ағылшындар, басқа мемлекеттің адамдары өте біздің қазақ киносын өте бір ыждахаттықпен, сүйіспеншілікпен, ынтызарлықпен көрдіге болады. Біз бұған қуаныштымыз, өйткені бүгінгі күнде қазақ киносы басқа биікке көтерілген кино. Презентация аяқталған соң Санта Мария Елизавета шіркеуінде Қазақ мемлекеттік оркестрі Солистер академиясының классикалық музыка концерті өтті. Концертте дирижер Бақытжан Мұсахаджаевының сүйемелдеуімен скрипкашы, Қазақстанның халық әртісі және контртенор дауысты Батыржан Смақов өнер көрсетті. Табиғат Нұрболат, Хабар 24, Италия. Павлодар қаласының орталық стадионында Қазақстан және Англияның футболдан әйелдер құрамалары кездесті. Бұл 2019 жылғы әлем чемпионатына іріктеу кезеңінің соңғы матчы. Қос құрама жақсы дайындықтарын көрсетсе де, меймандардың мол тәжірибесі мен шеберлігі паш етілді. Кездесудің 10 минутында 23 жастағы британдық ойыншы Беттани Мид гол салып есепті ашты. Айта кетейік, Туманды Альбион еліне келген спортшы қыздар әлем чемпионатына жолдаманы алып қойған. Бұл Ертіс өңірінің футбол сүйер қауымы үшін тарихи оқиға. Өйткені халықаралық деңгейдегі шара алғаш рет ұйымдастырылды. Десек те матч 0-6 есебімен аяқталып, британдықтар жеңіске жетті. Еске салсақ, әлем чемпионаты келесі жылы Францияда өтеді. Матчтың Павлодарда өткізілуі орынды деп білемін. Себебі жергілікті футбол секцияларының ойыншылары нағыз шеберлерін ойынын бақылап сабақ алады. Бүгінде еліміздің ішкі чемпионатында 5 команда бар. Бұл әрине аздық етеді, сондықтан әйелдер футболын дамыту керек. Оралда шахар күні меркесі қарсаңда Орал шеберлер қаласатты көрме жәрменке ашылды. Жергілікті жұртшылық енді бір апта бойы қолөнер шеберлерінің туындыларын Дина Нұрпейісова көшесінің бойынан тамашалай алады. Ақ отаулардың сырты бірдей болғанымен іші әртүрлі. Бірінде зергерлік бұйымдар көздің жауын алса, енді біріне ағаштан ойылған ыдыс аяқтар қойылған. Түрлі ою әшекеймен өрнектелген киім кешек пен көрпе төсек те тұрғындар тарапынан жоғары бағаға ие. Осы жерде суретшілер де өз өнерлерін ортаға салды. Әсіресе ұлттық нақыштағы сәндік бұйымдарға елдің ықыласы ерекше дейді шеберлер. Мына бас киімді алатын болсақ, бұл нағыз қыз ұзатуға арналған тарихи дәстүрмен тігілген бұл сәукеле. Мысалға мына сәукелелерді алатын болсақ, бұлар бүгінгі билерге арналған, сұраныс көп, себебі деген дәстүрлі шаралар көп біздерде бүгінгі таңда. Қыз ұзату бар, шілдехана дейді, бесік той, сондай әртүрлі шараларға жаңағы ұлттық киімдер алады. Жақсы, бәрі зергерлер, неше түрлі мына төсеніштер. Бәрі қолдан жасалған жақсы. Қазір бәрі де көріп жатыр, қарап жатыр. Қызық кетіп баратырмыз, қарап. Елімізде жаяу жүргіншілердің қатысуымен болатын жол апаттары көбейіп келеді. Мәселен, Астанада жыл басынан бері 170-тен астам жол көлік оқиғасы тіркелген. Зардап шегушілердің айтарлықтай бөлігі құлаққап таққан жастар дейді жол полициясының қызметкерлері. Құрылғыны құлағынан шешпейтін олар көбіне сыртқы дыбысты естімей, соңы қайғылы жағдайға алып келеді. Құлаққаптан келер кесір мен оның шешімі туралы тілшіміз жалғастырсын. Кез келген құрылғының пайдасы мен зияны болатыны белгілі. Алайда құлақты бітеп тұратын түймедей ғана құлақ қаптың кесірі көп екенін біреу білсе, біреу біле бермес. Біріншіден дербес құрылғыны ұзақ уақыт бойы пайдалану салдарынан адамның бас айналып, есту қабілеті нашарлай түседі. Дыбысты шамадан тыс зорайтпау туралы ескерту тіпті смартфонның өзінде орнатылған. Екіншіден айналадағы дыбысты анық естімей, соңы түрлі қайғылы жағдайға әкеп соқтыруы мүмкін. 100-ден астам жаяу жүргіншілер дене жарақатын алған, оның ішінде 11-і өкінішке орай көз жұмған. 81-і ол жаяу жүргіншінің қатесінен, яғни өзінің күнәсінен, өйткені жаяу жүргіншілер кей кезде құлақтарына таспа киіп алып, еш жан жағына қарамай жолды кесіп өтеді. Темір жол өтпелері, жол өтпелері ол жерде де байқап өту керек, өйткені
автокөлікке қарағанда ол темір жол көлігі өте қауіпті, тез тоқтай алмайтын құрал деп саналады ғой. Мәселен, әлеуметтік желілерде мына жан түршігерлік кадрлар тарап кеткен. 30 тамызда 24 жастағы жігіт пойыздың дүңкілдеген дыбысын естімеген болу керек, аяқ астынан аяғынан айырылды. Оқиға орнында тағы да сол құлаққап табылған. Мәселенің шеші жолдарының бірі ретінде алматылық жас өнертапқыштар Safe and Sound қосымшасын ойлап тапқан. Назарбаев зияткерлік мектебінің оқушылары Жәңгір Сиранов пен Жәнібек Манабаев өз инновацияларын жуырда Астанада өткен ұлттық робототехника олимпиадасында таныстырып, жүлделі орыннан көрінді. Олардың айтуынша, әлемде баламасы жоқ мобильдік бағдарлама біраз меломанның өмірін сақтап қалуы мүмкін. Идея создать это приложение. Жоба турал идея, кулак каптаккан кызды автобус кагып кеткен туралы жагы сатарлык видеону көргөндөн кийин пайда болду. Артынша жол апатынын алдын алууга арналган осындай кошумчаны 3 ай ичинде ойлоп таптык. Жәңгірдің әріптесі Жәнібектің айтуынша, бүгінде мобильдік қосымша жан-жақты тестленіп, жетілдіріліп жатыр. Әртүрлі климаттық жағдайда да сынақтан өткізілмек. Қосымшаны әр қолданушы өзі пайдаланатын құлаққа баптаулары бойынша орнатуы керек. Яғни смартфонға музыка дыбысын автоматты түрде бәсеңдететін минималды межені таңдайсыз. Осы арқылы сіздің бағытыңызға қарай шыққан көлік немесе велосипед сигналын бірден ести аласыз. Мәселен, мен өзімнің сүйікті әуенімді немесе аудиокітабымды құлаққаппен бар дауысына қойып тыңдап келе жатырмын делік. Артқы жақта маған қарай жоғары жылдамдықпен тежегішімен басқару жүйесі істен шыққан көлік жүйткіп келеді. Жүргізушінің көлік сигналын менен бұрын естіген мына Safe and Sound қосымшасы дыбыс сұрайтқышты бірден бәсеңдетіп тастайды. Ал мен болсам өз кезегімде қауіпті сезіп, бірден қауіпсіз жерге ауысып үлгіремін. Жалпы бұл мобильдік қосымша бета нұсқасында қазір уақытта тестіленіп жатыр. Алдағы 2-3 айдың көлемінде баршаға қолжетімді болады деп жоспарланып отыр. Мейірлан Алтынбек, Анастасия Валикжанина, Арман Ақшабаев, Хабар 24. Құрметті көрермендер, әзірге айтарымыз осы. Назарларыңызға рахмет.